Бүгін қаламыздағы орналасқан Есімхан алаңында митинг өткізілді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты Қазақстан Республикасының президенті болып сайлануына арналған бұл жиынға қаланың бір шама тұрғыны қатысты. Аталмыш жиын Түркістан қаласының әкімінің сөзімен бастау алды. Жалпы өздеріңіз білесіздер, кеше 26 сәуір күні Қазақстан Республикасының кезекті президент сайлауы өтті. Мінекей бүгін оның Yazı korunuş çıkıp, neki bugün bir tarihi set bulup durgan jağdayı var, tarihi kezen. Ülkene, neki tağı da elbası Kazakstan kalkınan jana qaytanda şılbır mün tizgin qolun aldı. O şerde men ayta ketkim kelip atqanı, jalpı bizdin Kazakstan kalkı özinin neki tağı da bir kemengerligin körsetti desek bolat. Ülkene, bolaşağın oylağan jalpı kalk, ardayım özin misalı özinin мақсатын осында орындау мақсатында, жалпы осы мақсатына шығу мақсатында өзінің таңдауын жасау керек. Сондықтан да осы уақытта жалпы Түркістандағы өзінің жалпы таңдауын жасады. Сондықтан да мен ойлаймын, осының бәрі елбасының атқарған күндемей-түндемей атқарған жұмысының арқасы деп ойлаймын. Сарабдал саясатының арқасында мен елбасының іскерлігінің арқасында, осы саясатының арқасында біздің қазір осы дамыған елдің қатарындамыз. Алдағы тағы мақсатымыз мінекей осы елдің арасында болу. Сондықтан да елбасының қойған бағдарламасында соны халық жақсы таныс. Мінекей осы уақытта елбасы бүгін өзінің жаңағы сөйлеген сөзінде осы уақытта да жұмыс жасайтынын айтты. Сондықтан да бүгінгі күнде жалпы осындай бір мерекелік күн деп айтсам болады. Сондықтан да жалпы Түркістандағы осындай жеңісімен құттықтаймын. Өйткені елбасы жеңісі біздің халықтың жеңісі, ал бұл жеңіс жалпы біздің болашағымыздың жеңісі деп айта аламыз. Жалпы Түркістанда біздің 73 сайлау округы болса, несі учаскелер болады, соның барлық учаскелерінде өте бұрын соңды болмаған сондай бір немен қатысты азаматтарға өздерінің дауыстарын берді. Қанша дауыс алған өздеріңіз білесіздер, Түркістан қаласы жалпы біздің сайлаушылардың есебі 98-де 68% құраған жағдай. Соның ішінде елбасының 98-де 50% өздерінің дауысын берген жағдайы бар. Сондықтан да елбасының осы алған дауысына ғана елбасының жалпы елге деген жалпы мемлекетімізді дамытсам дегендегі сіңірген еңбегінің бағасы. Біз өзіміздің болашағымызға таңдау жасадық. Елбасы айтып отыр, қазіргі таңда мен сенімім осы болашақ біздің жастарда деп. Жастарға көп сенім артып отырмыз. Сондықтан жастарымыздың болашағы жарқын болу үшін біз көп еңбектенуіміз керек, жақсы нәрселер жасап кетуіміз керек. Оның бәрін елбасы жасап отыр. Соның жаңағы құрамы ретінде біз де осы бар еңбегімізді осы қаламыздың көркеюіне, өркендеуіне, жастардың болашағы үшін жасаймыз деп ойлаймын. Ал енді кешегі жеңіс әрине оңайлықпен келген жоқ. Ол кісінің өзіндік еңбегі бар. Халқымызға рахмет. Түркістандықтар 99%-ға жуық сайлау учаскесіне барып өздерінің дауыстарын берді. Оның сол 99%-ке жуығы өзінің дауысын елбасына, яғни тағдырын елбасымен байланыстырды деп ойлаймын. Сондықтан да өте керемет бүгін көңіл күй. Кеше көрдіңіздер, жаңбырлы, желді болып тұрады. Бүгін күн ашық. Біздің осы өзіміздің көңіліміздей, қазақтың көңіліндей жайма шуақ күн туып тұр. Сондықтан ойлаймын, біздің келешегіміз мол, біздің барар жеріміз мәңгілік ел, жүрер жолымыз нұрлы жол. Рахмет бәріңізге. Рахмет сізге де. Игі шарада барлық мектеп оқушылары, ұстаздары, студенттері жиналып, президентім Нұрсұлтан, жасай берсін Қазақстан, менің елім мәңгілік ел сияқты жалаушалар плакаттар ұстап, елбасыға деген қолдауларын білдірді. Сондай-ақ бұл іс-шарада қаланың құрметті азаматтары, әр мекеменің қызметкерлері ат салысып, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа деген ыстық ықыласын танытып, игі тілектерін аямады. Түркістандықтар, жеңіс құтты болсын. Жүретін жолыңыз жақсы болсын, әсіресе келешек жастар сендер үшін керемет болайын деп тұр. Тамаша заманда өмір сүретін жастарымыз жасай берсін. Жеңіс құтты болсын, оңынан болсын. Барлығымыз осы елбасының арқасында соның жолымен болашаққа аттанайық. Яғни біз болашақ ең биік, кемеңгер және болашағы мол мемлекеттің қатарына қосылайық. Сол үшін барлығымыз бұдан былай аянбай еңбек етейік, патриот болайық,
Осы бағытымыздан таймай. Өз халқына қолынан келген жақсылықтың бәрін жасап жатқан елбасымызбен мақтанамыз. Елімізді асқан көрегенділікпен басқарып келе жатқан президентіміз халқымыздың ең таңдаулы адамы. Елімізде болып жатқан іргелі жаңалықтар мен елеулі жетістіктер елбасы есімімен тығыз байланысты. Бірлігі мен ынтымағы жарасқан Қазақстан Республикасының президенті Назарбаев Нұрсұлтан Әбішұлының президенттік тұғыры ғұмырлы болсын деп қорытындылады. Гансуза Баймұхамбетқызы, Бақытжан Файзолла, Тұран, Түркістан.